20 мыңға жуық отандасымыз Кореяда қызмет атқарып жатыр деп. Сізді аямайды, сізді жылатады. Осы шетелге бару жолында, Кореяға бару жолында қандай қиындықтармен бетпе-бет келдіңіз? Сенен 10 есені талап етеді. Кореяға барып жұмыс істеу үшін бір таныс керек пе ол жақтан? 1 миллион теңге бірден қолыма берді. Қазақстандықтардың дәл осы арманына жету үшін Кореяда қанша жыл қызмет еттіңіз? Мен осында келіп, жұмыс істеп, 2 жылда осылай жер алып үй көтердік. Жергілікті халық сіздерді қалай қабылдайды? Есімде бастығым жүгіріп келіп телефонмен Қазақстан депші. Берілетін жалақыда айырмашылық бола ма? Еңбек визасы бар жаңағы Өзбекстан азаматына $500, $1000, $2000, $4000 деген сияқты. Үмітіміз үзбейміз, мүмкін виза беріп қалатын шығар. Ассалаумағалейкум ардақты ағайын, құрметті көрермен. Бүгін бізде Бағдар YouTube арнасында кезекті сұхбат. Бүгін біздің спикер сонау Кореядан тікелей бізге қосылып отырған Меруерт ханым. Енді Меруерт ханым өзі 2018 жылдан бері сол Кореяда қызмет етеді, сол жақта жұмыс істейді. Енді біз кеше айтты ғой, 20 мыңға жуық отандасымыз Кореяда қызмет атқарып жатыр деп, содан кейін осы сол жақтағы отандастарымызбен тікелей байланысқа қосылайық, жағдайын білейік деген ниетте бүгін сұхбат жасап отырған жайымыз бар. Меруерт ханым, сұхбат беруге келіскеніңізге ең алдымен үлкен алғыс білдіреміз. Рахмет. Енді алдымен мына сұрақтан бастайын. Жалпы Instagram парақшаңызда шетелге барып жұмыс істеудің өзі бір ерекше екендігін айтыпсыз. Жалпы осы шетелге бару жолында, Кореяға бару жолында қандай қиындықтармен бетпе-бет келдіңіз? Баршаңызға сәлеметсіздер ме? Енді Кореяға келуді мен мысалы қазір Кореяда тұрып жатқаныма 5 жыл болды. Кішкене сол Instagram парақшамды жүргізем. Және соның арқасында маған көп адамдар жазады, енді Кореяға мен де барғым келеді, мен де жұмыс істегім келеді, Корея маған ұнайды, көргім келеді деп. Сол кезде айтқаным бар, Кореяға жаңағы жай ғана турист ретінде немесе оқуға келумен қара жұмыс істеп келудің, ақша табудың ортасы жер мен көктей. Өйткені сіз деген Кореяда жаңағы жай турист болып 1-2 аптаға демалып келсеңіз, оқуға келсеңіз, сіз керемет Кореяны көресіз да, ал жұмыс істеген кезде сіз шынайы Кореяны көресіз. Ал шынайы Корея ол енді сізді аямайды, сізді жылатады, денсаулығыңызды алады, қара жұмыстар, жаңағы қатты алдаулар да болып қалады кейбір кезде, қиыншылықтары өте көп. Бірақ нақты айтып кететін болсақ, мысалы қазақстандықтар келетін болса Кореяға ең бірінші кездесетін қиындық ол тіл жағынан қатты қиналады. Өйткені көбісі айтады да, жаңа тіл керек емес, өйткені қара жұмыс істейсің деп, ымдап түсіндіресің деген сияқты. Ол да бар, әрине. Сіз қара жұмысқа ешкім сізге жаңағы тілдің дипломын ешкім сұрамайды. Бірақ та сіз тікелей кәрістермен жұмыс істегендіктен, мысалы бұл жақта Қазақстандағы сияқты ғой, жастары ағылшын тілді білсе, ағылшын тілі көмектеседі деп көбісі ойлайды да, бірақ ағылшын тілін үлкен кісілер білмейді бұл жақта. Ал сіз бұл қара жұмысты жастармен бірге істемейсіз да, сіз үлкен кісілермен істейсіз. Заводта болсын, жаңағы поляда болсын, қандай жұмыс болсын, үлкен кәріс кісілермен істегендіктен, олармен тек қана кәрісше сөйлесесіз, кәрісше өзіңізді айтасыз, жұмыс іздегенде кәрісше жаңағы сұрастырасыз бәрімен. Сол жағынан, тіл жағынан қатты қиналады адамдар. Білмей келеді де, оқымай келеді де. Содан. Шынайы Корея деп қалдыңыз ғой. Шынайы Кореяда не таң қалдырды? Таң қалдырды, қиындықтардан ба? Жоқ, жалпы өзіңіздің көзіңізбен көрген жайттар. Енді мен де всегда айтам осы, енді қыз бізде дорамалар ғой, көбінесе танымал корейский кинолар, келетін адамдарға айтам ғой, розовый очкилерін шешіп, дораманы ұмытып, кәдімгі Кореяны қабылдап келіңдер деп. Өйткені дорамадағыдай бұл жақта не жоқ, қалай айтсам болады, дорамада енді бәрі сказка болып көрінеді шынымен де. Сондықтан да бұл жақта Кореяны қабылдау, Кореян мәдениетіне сіңісу, адамдарға сіңісу, бұлардың бір-біріне деген қарым-қатынастарын барлығын дұрыс жағынан қабылдап үйрену керек деп ойлаймын, мәдениетіне сіңу керек. Таң қалдырған жақтары, бұл жақта кәрістердің өте жаңағы нелері қатты тез жұмыс істеулері, көп сұрау. Мысалы, сен өзің жұмысқа кірдің, сен бір жұмысқа кірдің ба,
ол жұмыстан сен бір жұмыс қана істеймін деп ойлап кіресің, мысалы бір кафеге официант болып кірдің, официант қана істеймін деп ойлайсың да, бірақ сен ол жерде официант істемейсің. Сол бүкіл кафенің жұмысын істейсің. Сол жерде жаңағы ыдысын жуасың, полын жуасың, и жаңағы кассирде боласың деген сияқты, и тамағын да істейсің. Бұлақта таңғалдырғаны сенен 10 есені талап етеді. Содан кейін тағы таңғалдырғаны бұл жақта қыз бен ұл деп бөлмейді екен да, бізде мысалы бәрінде бар ғой, қызды сыйлайды, қыз ауыр жұмыс көтере алмайды, ауыр көтермейді деген сияқты, үлкендерді сыйлап жаңағы көмектесіп жүреді деген сияқты, ондай жоқ бұл жақта. Қыз бен ұл бірдей, дәрежесі бірдей, жұмыс істей алатын күштері де бірдей дейді да, бірдей жұмыс береді қыз бен жігітке. Сол жақта. Жақсы, енді сіз Кореяға бардыңыз, енді біз Қазақстанда білесіз ғой, мынау бәке көкейсіз еш нәрсе шешілмейді. Жалпы осы Кореяға барып жұмыс істеу үшін бір таныс керек пе ол жақтан? Иә, таныс керек. Көбісі тоже сұрап жатады Кореяға. Мен өзім жалғыз қорқамын дейді да, Кореяға баруға қорқамын, қалай барсам болады, өзім жалғыз не істесем болады деген сияқты. Мен өзім мысалы тоже жалғыз келгем, ешкім болмады, жалғыз келдім. Жалғыз келудің қорқудың қажеті жоқ, бірақ қазіргі таңда танысың болса өте жақсы да. Танысың болса ол өте көп көмегі тиеді. Мысалы сен Кореяға келгеннен кейін жаңағы сен жұмысқа тұруың, тілді білмеуің, бұл жаққа келгеннен кейін жаңағы жұмыс саған квартира бермесе, сен өзіңе квартира іздеуің, мысалы, оның барлығы қиындықтар келетін. Сондықтан да егер сен танысың болсам, сен уже бірнеше жерге жұмысты тауып қою мүмкін да, сағаншы сен барып мысалы сол жерге жұмысқа кіре саласың, мысалы сұранып, если кіруге болатын болса. Сосын сен тұрақты жұмыс тауып алғанша жаңағы квартираңды өзіңнің досыңмен бірге тұра аласың, танысыңмен бірге деген сияқты. Сол жақтарынан жақсы негізінде. Ал былай жалғыз келіп жатқандар да өте көп, өйткені қазір Кореядандай нелер бар. Инстаграмда болсын, Телеграмда, WhatsAppта болсын, жаңағы сайттар болады, жұмыстар предлагать ететін, үйлерді предлагать ететін, жаңағы адамдар өздеріне подселенияға адам іздейді, жұмысқа адам іздейді. Сол үшін бұл жақтан жұмыс іздеуден проблема жоқ. Сол үшін таныс болса да, болмаса да негізі келе беруге болады. Бірақ мүмкіндігінше таныс болса жақсы болады. Енді бірнеше мемлекетте, жалпы әлемнің түкпір-түкпірінде енді отандастарымыз еңбек етіп жатыр ғой. Сіз үшін не үшін дәл осы Кореяға баруға қызығушылық туындады сізге? Енді мен Кореяға келетін кезде менде андай таңдауда болған жоқ, қай мемлекетке барып жұмыс істеуіме керек деген сияқты. Осы универ біткен кезде, университетті бітіріп, оқуды бітірген кезде жаңа Корея туралы ести бастадым жан-жақтан, таныстарымнан да барып қалғандар бар екен. Сосын жаңағы бәрі ойлайды негізінде Кореяға жұмысқа келсем 1-2 жылда табыс тауып жаңағы не істеп кетемін деп, жақсы үйімді де соған, машинамды да аламын деп, 1-2 жылда кетірсем жақсы барып келейін деп ойлайды да. Мен де сөйтіп ойладым, 1 жыл деп өзіме бердім, 1 жылда еш нәрсе қылмайды деп, барып келейін деп, көрейік деп Кореяны. Сөйтіп келсем бұл жақта 1 жылда еш нәрсе көрмейді екенсің, 5 жылда міне қалып қалдық. Сондықтан менде ондай таңдау болмағандықтан, Корея жайлы ғана естігендіктен сол кезде сон Кореяға келдім. Қазір мысалы бәрінде таңдау көп қой, Англия, США, Корея деген сияқты. Ол кезде мен сол Кореяны естідім, и бірден сол кетіп қалдым. Аяқ астынан да кетіп қалдым өзім сол. Жақсы, енді жаңа айтып жатсыз ғой, көлік алам, үйім соғам деп, енді бүткіл қазақтың арманы сол ғой. Қысқа сұрақ қояйыншы, жалпы қазақстандықтардың дәл осы арманына жету үшін Кореяда қанша жыл қызмет ету керек? Менің мысалы жетуіме 2 жыл. Біз мысалы квартирада тұрдық, Қазақстанда квартирант болып жүрдік. Мен осында келіп, жаңағы шүкір келіп, жұмыс істеп, 2 жылда осылай жер алып үй көтердік. Қыздарға негізінде өте, бұл жақта Кореян табысы жақсы ғой. Кореян табысы жақсы, өйткені сен деген ешқандай жаңағы нелегал болып жүргендіктен ешқандай налогқа төлемейсің, артық шығын шықпайды да, тек қана өзің зарплатаңды аласың, кішкене ғана өзіңе қалдырып қоясың да, қалған уже үйге жібересің барлығын. 1 айлық келесі зарплатаға қалатын жаңағы үйіңді төлейтінің бар, азық-түлігің бар, соны қалдырып, қалған бәрін үйге жібергендіктен, үй жақтағылар уже барлығын сараптап, жақсылап жұмсайтын болса ақшаны, онда тез үнемдеп, тез жақсы жұмысты істеп, тез ақша жинап қайту оңай. Ал былай жүре берсең, негізінде жинамай да жүретіндер бар, шашылып, жаңа ақшаны, көп ақшаны қолға бірден, мысалы мен келдім, 1 миллион теңге бірден қолыма берді, бірінші айлығымды. Қазақстанда ақша алып көрмеген мысалы, сасқалақтап қаласың ғой. Сондай, сол үшін адамның өзіне байланысты. Мысалы, қанша жылдап
барлық жағдайын жасап алса да Қазақстанда осында жүре беретін адамдар да бар уже. Бірақ Қазақстанда сол 1-2 жылда жасап алып уже қайтып кеткендер де бар. Сондықтан нақты ондай цифра жоқ, әр адамның өзіне байланысты. Бірақ бір айтарым, сол 1 жылдың ішінде еш нәрсеге үлгермейсің, 1-2 жылдың ішінде еш нәрсеге үлгермейсің. Өйткені Жалпы енді ол сияқты кететін. бейресми ақпараттарда айтады ғой, жалпы отандастарымыздың басым бөлігі осы Кореяға табыс табу үшін жаңағы өзіңіз секілді. Жалпы Кореяның табыс табудан бөлек тағы қандай артықшылықтары болды сіз үшін осы 5 жыл ішінде? Енді ол жағын былай айтсам болады, мысалы Кореяға келетін кезде бәрінің ойы сол жұмыс, ақша ғана болады да. Жұмыс табу үшін, ақша үшін ғана келеді, тез-тез жағдайымды көтеріп алып қайтайын деген сияқты. Ал уже Кореяға келгеннен кейін бұл жақтың өмірін, жайлылығын, мысалы мен өзім 1 жыл, 2 жыл деп келдім да, міне 5 жыл болып жүріп жатқаныма. Мысалы менің әр кезде қайтатын уже мүмкіндігім бар да, бірақ кішкене қайтқым да келмейді, өйткені уайым, бәрінде уайым. Қазақстанға барғаннан кейін не істеймін, қалай болады екен, қандай жұмыс істеймін, қазіргі экономиканы, қазір бәрі қымбат деген сияқты. Мүмкін осында тағы бір жыл жүре тұрайын деп 5 жылдап, 10 жылдап адамдар жүре береді. Сол ерекшелігі бір жағынан осы барлығының доступность дейді ғой, барлығы қолжетімді, жаңағы тамақ болсын, зат болсын, 24/7 істейді көп жерлер, мысалы сол жақ ыңғайлығы, осы жақтың жаңағы жаңа технологиясы солар деп ойлаймын. Кетуге не істемейтін. Жақсы, енді осы 2000 жаңа қателеспесем карантиннен кейін осы Кореяға кіру үшін кета деген құжатты толтыру міндеттелді. Ол құжат жалпы енді сіздің кезіңізде ол құжат болмады, мен қателеспесем. Жоқ, мен жалпы сіз барғандағы жаңағы сынақтар қандай болды, және осы кета деген құжат шетелдіктерге қазір қандай қиыншылық тудырып жатыр? Біз келген кезде кета болған жоқ. Біз келетін кезде шынымен де бір ғана паспортпен ғана кіретінбіз Кореяға. Сол турист ретінде келесің, 1-2 аптаға демаламын деп істеп өтесің. Қазіргі таңда кета керек, сосын QR код деген тоже керек, жаңағы сіздің вакцинаңыздың болмауы. Ал кета платформасынан одобрение алу қиын болып жатыр. Бірақ там кетадан одобрение алмай уже кіре алмайды. Сен кета платформасының жаңағы одобрениесі болмаса, Қазақстанның самолетіне де кіргізбейткен уже онышы. Сол жағы қиын болып жатыр, ол кезде бізде болмады. Қазір кетаны 2-ның андай көбісі айтып жатыр, лотерея сияқты депші, бірде береді, бірде бермейді дейді. Бәрін жақсы толтырсаң да береді, жақсы толтырмасаң да береді деген сияқты. Қиындау. Жақсы, енді әуежайда сұхбаттасу болды ма сіз турист болып барғанда? Менде болды, бірақ бұрын тоже мен келген жылдары кішкене оңайлақ болатын. 1-2 сұрақ қана қойып өтеді, болды, өтіп кетесің деген сияқтышы. Ал қазіргі таңда бірден жаңа допросқа да жіберу мүмкін. Допроста енді сізден сұрайды полностью. Не үшін келдіңіз, қалай келдіңіз? Мысалы, көп видеоларды көріп жатамын, көп қазақстандықтар кетаны тапсырып келіп алады да, уже допростан өте алмай қалады. Соны маған жазатташы, мен өткізбеді Корея деп сонша бардым деген сияқты да ренжиді да. Бірақ мен бір жағынан түсінбеймін, сен турист болып келе жатсың ба? Өзіңді турист ретінде көрсетуің керек та, сен дәлелдеуің керек, сен туристсің, міне менің 7 күнге келе жатырмын, 7 күндік планым бар деген сияқтышы. Мында барам, ол допроста соны сұрайды да, сізден шынымен де турист ретіңізді дәлелдеу керек. Соны адамдар түсінбейді да, айтады, жазады ғой, бұл не істейді менің анаяққа баратын, қаяққа баратынымды, мен жұмысқа бара жатырмын ғой деп. Ал кім сізді жібереді жұмысқа кіретін болсаңыз? Сол үшін допроста полностью тек қана өзіңіздің турист екеніңізді дәлелдесеңіз, олар өткізеді. Ал былай қазір әрине сұрақтар өте көп деп естіп жатыр. Жақсы, енді бұны неге сұрап жатырмын, жаңағы өзіңіз білесіз, осы 2023 жылы біздің 2 азамат қазақстандық 21 және 18 жастағы депортацияланған рейс күтіп тұрғанда Инчхон әуежайынан қашып кеткен еді. Жалпы бұл оқиғадан кейін Кореяда бұл ақпарат қалай тарады, және осы жағдайдан кейін қазақстандықтарға деген көзқарас өзгерді ма? Есімде, оны кәдімгідей 1 аптадай жаңалықтардан көрсеткені бірден тапқан жоқ қой ол кісілерді, ол 2 жігітті. Сондықтан қашып кеткеннен есімде мен бастығым жүгіріп келіп телефонмен Қазақстан депші. Жаңа бүкіл новостьтан көрсетіп жатты ғой енді. Сол кезде ойланып қаласың, әрине қынжыласың, неге олай болды екен, неге ондай ақымақтық жасады екен деп. Бірақ бір жағынан кәрістердің өздерінің ешқандай жаңа көзқарасы өзгерген жоқ.
оның бір минусы рейдтер көбейді. Мысалы, сол екі қазақты іздеп жүрген кезде көшеде полициялар көп болды. Жаңағы өзінің шетел азаматы екенін көреді ма, бірден ұстап алады да, сұрайды, документін сұрастырып, сондай тексерістер көп болды. Екінші одан келген минус сол жаңа кедендік бақылауда, кедендік сұрақта өте көп сұрақтар қойып, кәдімгідей тексеріс болды деп естідім. Ал былай жұмыста сен қазақстандықтар сіздің өзіңізді ұстап тергеген жоқ па? жоқ, былай вот сол ал жұмыста ешқандай көзқарастар өзгерген жоқ. Мысалы, сен Қазақстанда бүйтіпті ғой, қазақтар сөйтіпті ғой деп ешкімді жұмыстан шығару деген сияқты қазақ болғаны үшін ондай ешқандай болған жоқ. Жақсы. Енді мынау заңсыз жүрген еңбек мигранттарына жалпы Корей мемлекетінің билік басындағы адамдарының көзқарасы қалай, және жергілікті халық сіздерді қалай қабылдайды? Енді бұл жақта сен нелегально жүрсең де, кәдімгі қарапайым халық сияқты өмір сүре бересің негізінде ше. Өзіңе байланысты қорқақтап жүретін адамдар да бар, кішкене ешқайда шықпай, ешкіммен сөйлеспей, тек жұмыс үй деген сияқты. Сондықтан да, мысалы, сен біреумен көшеде таныссаң да, біреумен көрсең де, ол адам білмейді ғой сен иностранец екенін көріп тұр, бірақ сенің визаң бар ма, жоқ па, жұмыстасың ба, жұмыс істейсің ба, немесе қыдырып келдің ба білмейді. Сондықтан ондай көзқарастары жақсы. Ешкім сені жаңағы кемсітпейді. Сені визасы жоқсың, визаң жоқ, жұмыс істеуге ғана келдің деген сияқты. Ал жұмыстағы адамдарға келетін болсақ, олар уже үйреніп қалған. Мысалы, сен жаңадан келдің ба, бір жерге сені алып келіп қоя салмайды. Мысалы, мына жұмыс осы жерде істейсің деп, ол сенің оның алдында миллиондап қаншама адамдар сені істеп кеткен нелегал болды. Ол жақсы біледі, ол жердегі работодательдердің барлығы жақсы біледі сен нелегал екеніңді, сенің визаң жоқ, жұмыс істеуге келгеніңді. Сондықтан бәрінің көзқарасы түзу. Ондай ешқандай не жоқ, кемістік жоқ. Жақсы, енді мынау біздер естиміз, енді бұл да бір дәлелденбеген ақпарат қой, десе де мынау заңсыз еңбек мигранты болып жүрген сол жақта отандастарымыз жаңағы жұмыс берушіден ешқандай өтемақы алмайды. Тіпті олар жаңағы ауырып қалған жағдайда да ешқандай өтемақы төленбейді. Керісінше жұмыс беруші оларды заңсыз еңбек мигранты ретінде ұстатып жіберетін сәттер жиі болады дейді. Бұл күнделікті құбылыс па, қалай Кореяда жалпы? Жоқ. Ол негізінде бұл дезинформация, бірақ та ондай жағдай болады. Мен естіген, менің өз басым, мысалы, менің өз басымды айтатын болсақ, 2 рет сондай жағдай болды. Өз басымда ақшамды толық бермеу деген сияқты. Жұмыстан шықтым, бірақ ақшамды толық, айлығымды толық бермеді деген сияқты. Бірақ ұстатып жіберу деген сияқты ондайлар болмайды. Сенің именно бастығыңнан ұстатып жіберу деген сияқты, немесе мүлдем айлығыңды бермей қою деген сияқты ондай болмайды. Мысалы, өте ретко кездеседі айлықты бермей қалу деген сияқты. Бірақ айлықты бермеген өзінде сен бұл жақта сен легал жүргеннің өзінде де сенің құқығыңды қорғайды бұл жақта. Кореяда сенің құқығыңды, егер сен ақшаңды бермей қойса, сен барып органдарға барып айтасың, заявление жазасың, менің осылай ақшамды бермеді, мына жақта жұмыс істедім деген сияқты. Сосын олар хабарласады да, осындай жауап түсті сіздерге, біз сіздерге тексеріске барамыз деп. И сондай қоңырау түскен кезде оларға шанс береді екен. Мен өз басымнан өткенімді айтып жатырмын. Сол шанс береді, работодатель тұрады да айтады, бізге прямой маған хабарласады да, сен осындай жауап түсіріпсің ғой, ешқандай жауап керек жоқ, бәрі дұрыс, саған ақшаны қайтарып береміз деген сияқты ше. Сондай жағдайларда болады. Ал жаңағы медицина жағынан келетін болсақ, бұл жақта сен егер алып қалсаң, тұмау болып қалсаң, мысалы, жұмыста бір отравление болып қалса, саған ешкім ответственность алмайды. Сен жұмыста 10 күн келмедің ба, 5 күн шықпадың ба, болды, сен жұмыстан айырыласың, өкінішке орай. Сен күтіп жүре алмайды да, басқа адамды ала салады. Ал егер мандай үлкен жаңағы заводтың ішінде, бір аппараттың ішіне қолын сұғылып кетіп, сондай бір физический не болатын болса, жарақат болатын болса, онда уже емдеп береді негізі заводтар өздері. Бастықтар емдеп, барлық нені төлеп береді. Жаңағы медицинский нелерін бәрін төлеп береді. Жақсы, енді ресми ақпарат бойынша қазіргі таңда Корея Республикасы мен 16 ел, яғни шетелдіктерді жұмысқа орналастыруға арналған еңбек рұқсаттары жүйесіне қосылған. Оның ішінде енді біздің көршілес Өзбекстан да бар. Бұл жалпы бұл елдердің азаматтарына жаңағы еңбек визасы бар азаматтарға қазақстандықтарға қарағанда қандай артықшылық беріледі? Өте көп негізінде. Бізде енді алдында бір
апрельге қарсы шықты ғой негізінде жаңағы осылай ұсынып жатыр екен Корея мемлекеті Қазақстанға визалық жаңағы жұмыс визасын ұсынып жатыр екен деп қатты қуанғанбыз негізінде мәссаған деп неужели деп енді бір жақсы жаңалық естіп қалатын шығармыз бірақ әлі де осылай созылып келе жатыр ғой бірақ үмітімізді үзбейміз мүмкін виза беріп қалатын шығар жұмыс визасын деген сияқты өйткені оның плюсы көпте мысалы өзбек халқы олардың визасы бар олар визасының болуға себебі жаңағы заводқа мысалы қазақ пен өзбек бір жұмыста істеп жатыр ғой заводта мысалы рейдтер тексеріс болған кезде визасы бар адам қалдырады да визасы жоқ адам сразу шығарып жібереді жұмыстан деген сияқты иә шығарып жібереді содан кейін мысалы сен визаң болса өзбек азаматтары мысалы бізде бірден завод арқылы жұмысқа кіреді да ешкімге ешқандай аштық төлемей ақша ешкім процентін ұстап отпайды ал біздің визамыз жоқ біз самушил арқылы кіреміз самушил деген ол сізге жұмыс іздеп беретін адам ал сізді ол жұмысқа кіргізді ма ол әр ай сайын айлығыңыздан 4% 5% өзіне алып отырады получается біз төлеп отырамыз сол адамға сол жағы минус содан кейін жаңағы болады выходной күндері мысалы пятидневка заводтарда ал выходной күндері сен жұмысқа шыққың келеді өйткені выходной күн жұмысқа шықсаң саған 2 еселеніп ақша төлейді бұл жақта ал сізді выходнойда жұмысқа шығармайды өйткені визасы бар адам шығарады жұмысқа деген сияқты жаңағы өзбектер өйткені олар заводтан кіріп отқан адамдар ал сен левыйдан кіріп отқан адамсың деген сияқты сондай өте көп ал енді ең үлкен минусы визаның жоқтығы ол елге қайтып бара алмау деп ойлаймын мысалы өзбек азаматтары жылына 2 рет 3 рет еліне қайтып барып келе алады мысалы біз осылай жүреміз 5 жылдап 10 жылдап осылай мен таң қаламын қаншама қазақ азаматтары бар 10 жылдап жүрген 7 жыл 8 жыл 10 жыл Қазақстанға бармайды еліне бармайды өйткені бір барса уже қайтып кіре алмайды Кореяға сөйтіп мәжбүр осында жұмыс істеуге содан кейін визаның жоқтығы жаңағы медицинский страховка өйткені өте қымбат бұл жақта страховка деген жүйе бар жаңағы сен больницаға барасың визаң болса сен страховкаң болады ғой ал визаң болмаса сен 2 есе 3 есе төлейсің просто врачқа консультацияға кіру үшін сен мысалы визаң болса 1000 теңге төлесең визаң болмаса уже 10.000 теңге төлеп шығасың просто барып кіріп шығудың өзі сол жақта жақсы енді жаңағы берілетін жалақыда айырмашылық бола ма еңбек визасы бар жаңағы Өзбекстан азаматына мәселен Қазақстан ақшасы бойынша 1,5 миллион теңге төлесе сіздерге 1 миллион теңге төлейді дәл жұмыстарыңыз бір болады деген секілді негізінде қатты аса айырмашылық жоқ бірақ кішкене айырмашылық бар өйткені визамен кірген адам ол кәдімгі официально кіреді ғой жұмысқа и ол кісіден мемлекет залог алып отырады жаңағы не төлейді залог төлеп отқандықтан мемлекетке ақшасын төлеп отқандықтан олардың айлығы кішкене жоғарылау болады бірақ қатты әсер тигізбейді сол олардың айлығының көп болуы олардың сағатының көп болуы ғой біз мысалы суббота-воскресенье жұмыс істемейміз мысалы мейрам күндері жұмысқа 4-5 қана адам шығады да заводта 10 адам істеп жатыр 4-5 қана адам шығады деп айтады да ал қалған бүкіл визасы жоқтар үйде отырады визасы барлар шығады ал олардың уже сағаты көп қой бұл жақта жұмыс сағатқа төленеді сондықтан олардың зарплатасы көбірек шығады бізге қарағанда сол жақсы енді біз білеміз Корея ол мигранттарға мұқтаж ел енді сондағы қара жұмыстың бәрін осы шетел азаматтары атқарады жалпы оларға Корей мемлекет тарапынан қандай бір жағдай жасалып жатыр артықшылықтар мәселен сіз мигрант бола жүріп ол жақтан Қазақстанға қарағанда көп жағдайды көре алдыңыз ба жаңағы өзіңізге енді бұл жақта айлық қана сол айлықтың көптігі сосын жаңағы үйдің тегін берілетін жұмыстар бар мысалы мен өзім үйім тегін да мысалы 3 жұмыс бар жаңағы құрылыс жұмысында мүмкін үйді тегін беріледі заводта емес жаңағы асханада жұмыс істесеңіз үйді тегін беріледі отельде жұмыс істесеңіз үйді тегін беріледі тегін тұрады сол жағынан мысалы сонда сіз үйге ақшаңыз шығын кетпейді мысалы асханада жұмыс істесеңіз тамаққа шығыныңыз кетпейді деген сияқты только зарплатаңызды алып отырасыз да үйге жіберіп отырасыз содан кейін ал басқа ерекшеліктер ондай особо ерекшелік жоқ сол тек қана зарплата тегін берілетін жұмыстар ол Кореяның басты өндіріс нысандары ма жоқ экономикасын көтеріп отырған ол немен байланыстырады оны
жаңағы нелегалдарды алу себептері ма Кореядағы? Жоқ, алғаннан кейін енді жаңа үй тегін берілетін арнайы жұмыстар бар дедіңіз ғой, жаңа тігіншілік дедіңіз, басқасы дедіңіз. Оларға не үшін жаңа зауытта істеген адамға не үшін үй тегін берілмейді, және сіздерге не үшін тегін беріледі деген ара-жігін ажыратып айта аласыз ба? Ол бір экономикалық тұрғыдан тиімділікті алып келе ме жалпы? Әлде немесе ол салаға баратын адамдардың аздығынан туындаған дүние ме? Жоқ, бұл жақта үйді тегін беру, ол сен легально жүрсің ба, нелегально жүрсің, оған бөлінбейді. Ол тек қана жұмыстың өзіне байланысты дашы. Визасы бар адамда үй тегін тұра алады, визасы жоқ адамда үй тегін тұра алады деген сияқты. Ал егерде андай мәселеге келетін болсақ, неге нелегалдардың жұмыс дегені бұл Кореяға тиімді дейтін болсақ, олар налог төлемейді ғой. Налог төлемейді нелегалдарға. Егер сіз жаңағы налог деп, залог деп мен сол шатастырып отырмын ғой, сол налог төлемейді. Получается, сіз официально жұмысқа кірсеңіз, сіздің работодателіңіз мемлекетке налог төлейді. Мен осындай жұмыскерім бар, мінекей деп. Ал если сіз нелегально жұмыс істейсіз, ол жерде ешқандай документіңіз жоқ, ешқайда тіркелмегенсіз, тек жұмысын істеп отырасыз да, сонда ол айлықты сізге кішігірім, мысалы, олар үшін енді біздің айлық кішігірім айлық қой. Олар өзіне көп алады да, налогтың ақшасын өзіне алады да, бізге только біздің айлықты беріп отырады деген сияқты ғой. Сол үшін оларға тиімді. Жалпы енді ақш-та мысалы гастарбайтерлердің арасында мысалы жүргізуші, құтқарушы, құрылысшы деген сынды жаңа мамандарды өте танымал да. Енді сол жаққа барған азаматтарымыздың көбі сондай қызмет атқарады. Жалпы Кореяда қандай жұмыс түрі осы шетел азаматтарының арасында көп жұмыс қай салаға басымдық беріледі? Мәселен, ерлер, әйелдер деп бөліп айтайық. Иә. Бұл жақта Кореяда нелегал болып жұмыс істеу, ол тек қана қара жұмыс істеу. Сен офиста жұмыс істей алмайсың. Сен, не знаю, бір жерде бастық бола алмайсың, өзіңнің бизнесіңді аша алмайсың деген сияқтышы. Тек қана магазин, элементарно магазинде де сатушы бола алмайсың, сен визаң болмаса. Сол үшін тек қана қара жұмыс, ол поляда жұмыс. Бұл Кореяда бір жақсысы, жігітпен жаңа айтып жатырмын, бұларда бөлмейді депші, қыз, ұл деп бөлмейді деп, ауырлыққа қарамайды деп. Сондықтан бұларда ұлдың істеген жұмысын қыз да істей алады дашы. Бірақ қыздар арасындағы ең танымал жаңағы көп ұсынысқа ие жұмыстар, бірінші ол асхана жұмыстары, кухняда, кафеде, екінші ол заводтарда, одан кейін жаңағы неде, отельдерде, жаңағы тазалайды, отельдерде, сосын поляда деген сияқты. Ал ұлдардың ең сұранысқа ие жұмысы ол стройка. Стройка өздері ішінде бөлінеді, ол үш этапқа там қырту, соғу деген сияқты өздері бөлінеді екен. Оларда сол стройка, сосын кемеде жұмыс істейді олар, поляда жұмыс істейді. Сондай көбінесе. Жақсы, енді жаңа еңбек визасы бар мигранттарға, мәселен, өзбекстандықтар, олар магазинде сатушы бола алады, иә, қарапайым? Иә, олар магазинде сатушы бола кеңселерде отыра алады. алады, иә, олар? Иә, олар сатушы бола алады. Жаңағы самушил бар ғой, айтып жатырмын жаңағы сізге жұмыс беретін адам сондай жерде істейді олар дәші. Просто самушил бастық ретінде жұмыс істейді, нелегалдарға жұмыс тауып береді. Одан кейін даже күтуші болып та жұмыс істей алады олар деген бір қарттар үйінде деген сияқтышы. Сондай жерде жұмыс істей алады. Сондай олардың несі көбірек, полномочиясы. Жақсы, енді жаңа қазір Кореяға барғысы келіп жатқан азамат пен азаматшалар көп қой. Біздің елден болсын, басқа елдерден болсын. Жалпы мына кета деген құжатты тапсыруда енді сіздің естіп білуіңізше бұған бір арнайы мамандардың жаңағы ақшасын талап етіп, жаңа мен өткізіп беремін деген адамдардың сөзіне сену керек па? Немесе әр адам өзінің ерік-жігері болса, білімі болса, жаңа тілді жақсы меңгерсе, ол мүмкін, иә, негізі? Иә, негізінде маған да жасатады көбісі, кета толтырып беріңізші, уже отказ алып жатырмын, қанша болды. Менің айтарым, білмеймін, енді ондай адамдар көп, которые ақшаға толтырып беріңізші. Бірақ менің айтарым, ақша төлеп толтырудың қажеті жоқ кетанышы. Өйткені ол кета платформасы деген полностью сіз туралы информация да, сіздің толық жаңағы жұмыс орныңыз, жылыңыз, барлық табыс көзіңіз деген сияқтышы. Егер сіз мысалы біреуге ақша төлеп толтыратын болсаңыз, ол адам сізге отказ алатын болса, отказ шығып қалса, ол ақшаңыз, біріншіден сіздің ақшаңыз кетеді, екіншіден сіздің жаңағы өзіңіз келесінде бопты, ол адам толтырамайды, өзім толтырайын деп толтыратын болсаңыз, сіз уже толтырамайсыз да, өйткені ол адамның сіз туралы қандай информация жазғанын білмейсіз ғой сіз. Қандай детально білмейсіз да, ал кетаны уже екінші толтыратын кезде сіз андай күрделі бір өзгерістер енгізе алмайсыз ол жергеші. Тек қана бір детально ғана енгізе аласыз да, өйткені барлық информацияны сіз уже жазып қойдыңыз.
соны адамдар түсінбейді да, қайта ақшасын бере береді. Ал ол барлығы уже ютубта тұр, ютубта просто ашып жаңа жазсаңыз кетаны толтырып барлық видеолар тұр да, отты түсіндірген. Соған қарап толтырса, барлығы алып жатқандар бар, одобрение. Просто көбісі андай детально қателер кетіреді екен дашы. Мысалы элементарно ол жерде сұрайды екен жаңағы зарплатаңыз деген сияқты, зарплатаның мөлшері $500, $1000, $2000, там $4000 деген сияқты. Енді сіз Корея дамыған мемлекеттердің қатарында ғой, бұл қымбат мемлекет та. Сіздің бұл жаққа турист болып келу үшін, значит, ақшаңыз болу керек, значит, зарплатаңыз көп болу керек деген сияқты ше. Оны адамдар болады да, өзінің $500 деген сияқты зарплатасын көрсетіп қоя салады. А оны кім кіргізеді? Оны барып кішкене өтірік алдап 400 деп 4000 деген сияқты көрсету керек. Ең төменгі жалақы енді 85.000 теңге ғой, енді өзіңіз ойлай беріңіз, содан кейін тілімізде келмейтін шығар ол долларға. Жалпы енді Меруерт ханым мынау айтады ғой, Корея өте ұлтшыл халық деп біз естиміз. Жалпы олардың мынау келген адамдарға, жалпы Кореяға келген адамдарға сол елдің мәдениетін, дәстүрін сақтануға, тіпті өздеріне ұқсап жүруін де талап ететін сәттер болады екен. Мынау бейресми енді біз сұхбатқа дайындалғанда жаңа осы Кореямен байланыс жасап жүрген достарымызбен сөйлестік, сонда тіпті қазақстандық азаматты осындай бір өрескел әрекет үшін жаңағы Кореяның мәдениетін сақтамақ үшін сабап жіберді дегенде ақпараттар айтылды. Жалпы бұған енді Кореяда 5 жыл тұрған сіздің көзқарас қалай? Енді ондай ақпараттар естімеппін мен, ұрып деген сияқты. Бірақ та ұлтшыл дегені рас, шынымен де ұлтшыл дегені кішкене расизм деген сезіледі бұл жақташы. Енді андай ауылды жерлерде немесе жұмыста сезілмейді, өйткені жұмыстағы сіздің істеп жүрген кәрістеріңіз, олар уже қаншама жылдап үйреніп қалған жаңағы нелермен, иностранецтермен жұмыс істеуді үйреніп қалған. Жұмыстан да ешқандай проблема шықпайды. Абылай сыртқа шыққан кезде, қыдыруға шыққан кезде ондай расизмді көріп қаламыз кейде, байқалып қалады. Ал мәдениетке келетін болсақ, ол деген әр мемлекет өзінің мәдениетін сақтауға, өзінің мәдениетін жаңағы ұстануға сұрайды ғой адамдарды келген кезде. Сол сияқты бұл Кореяда өте мәдениетті шынымен де жаңағы иіліп амандасу, иіліп сәлемдесу, жаңағы қоштасу, әр затқа рахмет айту, жаңағы иіліп, потом екі затты, мысалы жұмыста да сіз зат алмасу болады ғой енді жұмыс уақытында. Сол кезде де сіз үлкен кісімен бір затты екі қолмен беру, екі қолмен алу деген сияқты сондай мәдениеттері бар. Біздікілер енді кім бізде иіледі? Келін иіледі ғой, қазақтардың жігіттері иілмейді деген сияқты. Соны біздің қазақтар бүйтіп сәлеметсіз ба деген сияқты сөйтіп естіген кезде кішкене жынданатындар бар. Абылай мәдениетті ұстануға, мәдениет ұстануға, мектеп бастығы мысалы маған айтады, енді келген кезде кәдімгідей маған айтты тізбектеп, екі қолмен бересің, екі қолмен аласың, амандасасың, всегда күліп жүресің, менің айтқаныма всегда жаңағы я деп айтып жүру керек. Бұларда жаңағы ұрысу, сөз қайтару деген, үлкенге сөз қайтару, немесе бүйтіп ала көзбен бүйтіп қарау деген сияқты үлкен кісіге өте дөрекі саналады бұл жақта. Сондықтан сондай күліп жүретінде сондықтан десеңші? Күліп жүреді, барлығы күліп жүреді. Сондықтан да сол жақтарынан кәрістерде жаңағы не болып қалады, түсінбеушілік болып қалады. Неге маған олай қарап тұр деген сияқты, неге маған иіліп амандаспайды деген сияқты. Өйткені олардың мәдениеті, қалыпты жағдайы сол жақтары ғана шығар. Жақсы, енді мына бір сұрақты қояйыншы. Жаңа айттым ғой, енді өздеріне ұқсаған талап етеді деп. Жалпы осы кәріс халқының 80 жылдардағы стилін деп айтайық, Қазақстан қалып келген 91 деген топ бар, өзіңіз де жақсы білесіз. Соларға Кореядағы көзқарас қалай? Жалпы олар ондайды құптай ма, немесе бізге еліктеп жатсыңдар деген сияқты? Шынымды айтсам, Кореяда 91 топ туралы көп біле бермейді. Өйткені Кореяның өзінің жаңағы өнер индустриясы, музыка жаңағы саласы өте дамып кеткен ғой, айдол деп айтады ғой жаңағы өздерінің әншілерін. Сондықтан бұлар андай неде сезіледі, өздерінікінен басқасын менсінбейтін сияқты уже, өздерінікін ғана қарайды, өздерінікін қолдайды. Сондықтан да басқа мемлекеттің жаңағы өздерінен ұқсап, соларға ұқсап копия жасап жатқанына бұлардың қаттан да несі жоқ, қарсылығы жоқ та. Және де 91-ді бүйтіп особо біле береді деп айтамаймын. Мен есімде осы 91 тобы келді ғой Кореяға. Келді, ютубта блогтары жүрді. Сол кезде программа шыққан кезде, сол кезде білді көп нелер негізінде ше. Қандай болды реакция? Жергілікті халықтың.
Менде маған да негізі сол қызық момент болды. Мен жұмыста тұрмын ғой, жаңағы жұмыс істеп, кафеде сөйтсем алдымызда телевизор бар ғой. Телевизорде 91-ді көрсетіп жатыр да, кәріс телевизорінде. Мен ол кезде шынымен білмедім 91-лердің келгенін. Сөйтіп таң қалып жаңағы бастыққа айтамын ғой, мынау біздің топ десем, қой қақтың біздің топ деп, кәрістер ғой деп қояды енді жаңағы киінген несі. Жоқ, біздің Қазақстан деп сөйтсем, деп жақсы қабылдады негізінде. Бірақтан білмеді көбісі. Енді біз мынандай ұлтпыз ғой, жаңағы өзбектер келсе өзбекше киініп аламыз, кәрістер келсе солардікін өзіне қайталап беретін ұлтпыз ғой. Жалпы енді жаңа айттық, Найнчуан Кореяға бар дедік. Енді домбыра ұстаған қазақтың жігіті шапан киген Кореяға барып өз өнерін көрсетсе, жергілікті халық оны қалай қабылдауы мүмкін сіздіңше? Қабылдап қолдауы мүмкін әрине. Күліп, жаңағы видеосына түсіріп, келіп, суретке түсуі мүмкін. Ол жақтан айта алмаймын, жаңағы қатты прям расизм білдіріп, кет, не істеп жатсың деп, ондай төпелек ондай болады деп ойламаймын. Былай жақсы қабылдайды. Өнерді барлығын жақсы қабылдайды. Мысалы бізде білеміз ғой, енді қазақтар шетелге шықса қазақтың туын бірден көтеріп шығады деген сияқты. Болады, тауға шыққан кезде, жаңағы теңізге барған кезде қазақтың туын көтеріп суретке түсіріп жатады. Ол ешкім өйтіп саған келіп тиіспейді. Мынау не ту, алып таста деген сияқты, бұл Корея деген сияқты. Ондай жоқ. Жақсы, енді біздің Қазақстанның енді кәріс халқына жетуіне әлі талай уақыт бар. Бұл ақиқат, шындық. Бізде де ұлттық идеология бар. Бізде Қазақстан деген ұлт бар, қазақ деген ұлт бар. Жалпы осы біздің кәріс халқынан үлгі алатын тұстарымыз қандай болу керек? Бір базалық түрде бір 3-4 дүниені атайықшы осы жерде. Енді менің ұлттық идеологияны қалыптастыру жолында дейік. Осындай үлкен мемлекет болуға талпынатын ба? Енді мен оны бірден айта аламын, бар ғой, өзіме бірден көзіме түсетін бір жағдай бар. Ол жаңағы Қазақстанда өкінішке орай қазіргі таңға дейін істелінбей келе жатқан нәрсе, ол Кореяда бұрыннан бар, ол жаңағы жемқорлықтың жоқтығы. Кореяда вот жемқорлықтың жоқтығы. Енді мен бастықпен, біздің бастық енді үлкен кісілер политик болады ғой, енді менен сұрайды көп зат, Қазақстанда қалай, қызықта оларғашы, енді басқа мемлекет Қазақстанда қалай, мынау бар ма, заң қалай деп бәрін сұрайды менен. Бәрін айтам, ол да маған айтады. Сол кезде мен көп нәрсені байқаймын, бұл жақта жемқорлық деген жоқ екен Кореядашы. Қатты қадағалайды, заңды қатты қуалайды, заңнан қатты қорқады халықшы. Сондықтан бұл жақта мысалы қаншама теңіздің үстімен жаңағы өтіп бара жатқан жолдар бар, неше түрлі. Бізде самый проблема жол емес па Қазақстанда? Бұл жақта қандай әдемі дашы, прям бәрі жақсы көреді Кореяның жолы деп. Мысалы биік-биік үйлерден де көрсең болады да, жемқорлықтың жоқтығы, барлығының уақытында соғылуы, барлығының 1-2 жылда бұзылып қалмауы, мысалы соның бәрі. Соны жаңағы менің бастығым тоже бірінен айтқан, жемқорлықтың кесірінен бұлар, оказывается, 2018 жылдары ма даже президентті соттаған екен. Жемқорлық алған үшін, жемқорлық жасаған үшін, кішкене сондай коррупциясын бар екен білген үшін, бұлар жаңа посттан түсіріп, президентті соттап 22 жылға соттаған екен. Түрмеге отырғызып. Енді бізді жаңағы тұңғыш президент басқарған 30 жылда Кореяда 8 президент ауысты деген ақпарат бар ғой. Енді бұның өзі кәріс халқының да мықтылығын көрсетеді ғой. Содан кейін екінші маған таң қалдыратыны, бұл Кореяда CCTV деген бар. Әр түкпір-түкпірде камера жаңағышы. Сондықтан да бұл жақта ұрлық, зомбылық деген болмайды. Мысалы, ауылды жерлерде, тауды жерлерде, тауға да шығатын болсаң, ағаштарда жаңағы камера тұрады да, бүкіл жерлерде. Бұл жерде мысалы бір жерде бір оқиға болды ма, бір преступление болды ма, ол жердің камерасы істемей қалды деген әңгіме болмайды бұл жердеші. Если сол жердің камерасы сол күн істемей қалса, сол камераны істемеген үшін адам соттайды дашы, сол істетпеген үшін. Сондай, сол үшін мені таң қалдырған зат жаңағы бір жағынан сол ұрлықтың жоқтығы да. Мысалы, адамдар бір кафеге келетін болса да, телефонын қалдырып кететін, стол занят деген сияқты, на стол менікі деген сияқты, просто телефонын, кошелегін, сумкасын, ашық-шашық столдың үстіне қалдырып кетеді. Өзі екінші этажға или бірінші этажға барып заказын алып, заказын дайын болған сол жақта күтіп, спокойно келе береді мысалы. Сол жақтар, ұрлық жоқ бұл жақта. Біреу бір нәрсесін жоғалтып алды ма, сол жерде жатады. Өзінің иесі алып кетпейінше сол жерде жатады. Сол жақтары ойлаймын. Жақсы, енді біздің Қазақстанда енді қазір зорлап кетті деген жалпы зорлау фактісі
көбейгені соншалық мынау қарапайым халықтың енді құлағына бір түрпідей тиетін дүние болмай кетті. Бұл енді үлкен трагедия. Жалпы зорлау фактісі, мынау қыз зорлап кетті деген дүние Корея халқы үшін бұл резонанс тудыратын ақпарат па? Иә, өте жаңағы шу тудырады, өте қатты шу. Бұл жақта жаңағы бірден папарация деген жаңалық деген жасыра алмайды да, бірден кетіп қалады да шы. Сондықтан да бұл жақта жаңағы камераның болуының себебінен, жаңағы заңнан қорқуының себебінен, заңның шынымен де ұстануының себебінен бұл жақта жаңағы зорлық зомбылық деген көп болмайды. Және де соттау деген бұл қарамайды да, сен должностьтің бар ма, жоқ па, байсың ба, кедейсің ба, бәрін соттайды, заң бойынша бәрін соттайды. Сондықтан бұл жақта зорлық зомбылық редко кездеседі деп ойлаймын. Өзім былай естимеймін. Енді түйінге келдік қой, енді жаңа сіз өзіңіз жайлы осы сұхбаттың алдында әңгімелескенде айттыңыз біраз ақпарат. Жалпы 20 мың қазақстандық енді отандасымыз бейресми ақпарат бойынша сол жақта қызмет атқарып жатыр деді. Енді елге қайтқысы келетін, оралғысы келетіндер көп пе? Алдымен өзіңізден бастайықшы осы. 5 жылда бір ел сағынған сәттеріңіз болған шығар. Иә, әрине бұл жақта әр қазақтың сол арманы елге барып келу ғой. Бірақ қорқыныш болады, сол елге барсам қалай болады дегенде, ата-ананы сағыну, 5 жылда мен де өзім ойламадым, 5 жыл Кореяда бір қызығы уақыт тез өтеді екенші. Жұмыс бабымен жүргендіктен, күнде бір ғана затты істегендіктен уақыт тез өтіп кетеді екен де, 5 жылдың қалай өтіп кеткенін мен де байқамай қалдым. Сөйтіп енді негізінде мен келесі жыл қайтам ба деп жоспарлап жүрген болды, енді шаршадым, 5 жыл болып жүргеніме деп, келесі жыл қайтам ба деп жүрген кезде менің жаңағы туған әпкем бар, осында біз Кореяда үшеуміз негізінде. Мен бірінші келдім, менен кейін мен сестрамды алдырттым өзім әпкемді, әпкем сөйтіп тұрмысқа шықты осы жақта, одан кейін тұрмысқа шығып кеткеннен мен інімді алдырттым, сөйтіп үшеу болып жүрдік. И сосын мен осы жыл енді қайтам қойшы деп сөйтіп жүрген кезде жаңағы әпкем үйленетін болды да, тойын жасайтын болып, мен мамам папам келіп кетті, ата-анам келіп кетті. Жақында ғана келіп кетті, осы жаздың ортасында келді. Соның бір қызы жаңағы семья болып жүріп қой енді. Получается, біз үйде 6 адамбыз ғой, үшеуміз осында, үшеуі Қазақстанда да. Біз үшеуін де алдырттық та, билетпен жаңағы тойға келеді деп, бүткіл семья отбасы болып Кореяда 1 ай демалып, жақсылап, сөйтіп қайттық. Мама папалар қайтты 1 ай. Соны мен де әрең шыдап жүрдім. Енді 1 ай бойы осында қасында болғандықтан, мен жұмыстан да отпуск алдым 1 айға, сөйтіп 1 ай мама папаның қасында болып, енді қалжыңдаймын ғой, енді қайтайын деп жүргенде келіп кеттіңіздер депші, тағы да 5 жылға энергия жинап алдым ғой деймін ғой. Сөйтсем, жоқ, қайт дейді. Әрине әр қазақ сол. Көп қазақтар қызықты осында жүрген кезде, мәссаған деп, бүкіл отбасымен жүрсің, қандай бақыт деп. Бәрінің сағынышы, арманы сол ата-анасына қауышу, ата-анасын осында Кореяны көрсету, уже бар жақсылықты осы жақтан көргеннен кейін ата-анасына да көрсеткісі келеді негізі осы жақты. Әпкеңіз Кореяда неше жылдан кейін тұрмысқа шықты? Сіз сияқты қызметтен кейін? Иә, мен әпкем сол кәріс азаматына тұрмысқа шықты, жездеміз кәріс, осы местный адам. Негізінде мен әпкем осылай мен сияқты жұмыс істеуге келді, 1 жыл жұмыс істеді, бірге жұмыс істедік. Сөйтіп 1 жылдан кейін жаңағы жездемді кездестіріп, танысып, сөйтіп екеуі үйленетін болып шешті. Бірақ та олар үйленеміз деген кезде тура коронавирус басталған кезде үйленетін болып қалды олар, сөйтіп сол уақытта үйленеміз деп шешіп, сестрам жаңағы Қазақстанға барып келді, жаңағы құжаттарын бәрін дұрыстап, сөйтіп сол той болмай қалған сол кезде коронавирус болып, мама папа Кореяда өте қатты болды ғой, корона 2 жылдай вообще ешкіммен араласпайды, ешқандай накопление народа деген сияқты болмайды деген сияқты. Сол үшін қатты заңмен қудаланғаннан кейін той жасай алмады да, уже үйленіп болғаннан кейін уже қанша 2 жылдан кейін ба жасады осы тойларын. Ал негізінде 2 жыл. Алла қаласа еңбек визасы шешілсе дейсіздер ғой, Қазақстанға еркін кіріп шығатын. Иә, әрине арман болып кетті. Өте қатты сұраймыз, өте қатты қалаймыз. Өйткені қарайсың енді өзбек азаматтарының біздің көршілер ғой, біздің көршілер мысалы, қарайсың шынымен де барып келіп жатады, ата-анасын алып келіп жатады, бала шағасымен келіп жүреді, мысалы ары бері 2 ортада жүре береді де, емін-еркін жұмысын істеп. Соған қарап қатты қызығасың. Қаншама минустары бар, оның жоқтығы, сол үшін өте қатты сұраймыз. Жақсы, рахмет Меруерт ханым, уақыт тапқаныңызға, сұхбат бергеніңізге. Енді Алла жазса, осы бір еңбек визасының шешілуіне, енді қазір билік басында бұл мәселе үлкен талқылауға түсіп жатыр, сондықтан енді өзіңізді
ақиқатын енді сол жақтағы адамнан естейік. Біздің әйтпесе шенеуніктер неше түрлі факттарды айта береді ғой. Иә. Рахмет, сау болыңыз, аман болыңыз. Осымен біздің сұхбат аяқталды. Аман болыңыздар, құрметті көрермен.